баяғы жартас сол жартас тағыда қазына қарысын игермеу фактілері тіркеліп отыр бюджетті жоспарлағанда әр сала өзінің қажеттілігін жарыса ұсынып қазынадан миллиардтарды бөлгізі алады ал енді оны егеруге келгенде соз баланға салады немесе дұрыс жоспарламайды бас қаржыгер ерұлан жамаубаев осы жылдың бюджет шығыстарында әттеген айлардың барын айтты министрліктер 278 миллиард теңгені игермеген 14,5 триллион теңгеге шығыстар жүргізілді атқарылмауы екі жүз тоқсан бес миллиард теңге оның ішінде он жеті миллиард теңге үнемдеу болса игерілмеген екі жүз жетпіс сегіз миллиард теңгені құрап отыр ең көп игерілмеу сомасы индустрия және инфрақұрылымдық даму ішкі істер төтенше жағдайлар және оқу ағарту министрліктерінде қалыптасты қазына қаржысын игермеу облыстарда да орын алып отыр жергілікті бюджеттің шығыстарына қарастырылған сегіз бүтін оннан бір триллион теңгенің бес жүз жиырма миллиард теңгесі атқарылмаған ағымдағы жылы өңірлерге үш бүтін оннан үш триллион теңге сомасына нысаналы трансферттер көзделген болатын оларға бірінші қаражыдағы жағдай бойынша екі бүтін оннан триллион теңге бөлінді оның тоқсан төрт проценті игерілген атқарылмағаны жүз елу миллиард теңге болса оның ішінде он миллиард теңге үнемдеуі жүз миллиард теңге игерілмегені ең көп игерілмеу астана қаласында Маңғыста облысы батыс қазақстан және ақтөбе облыстарында қалыптасып отыр игерілмеудің негізгі себептері жобалау сметалық құжаттаманы түзету орындалған жұмыстар актілерін уақытылы ұсынбау конкурстық рәсімдерді ұзақ өткізу қазынашылық органдарына төлеуге берлетін шотты кеш ұсыну сияқты шала жұмыстар сондай ақ жамабаев онайдың айдың қорытындысында 304 миллиард теңгеге қаржылық бұзушылықтар да тіркелгенін мәлімдеді екі ға жуық аудиторлық шара өткізілді аудитпен үш триллион теңге бюджет қаражаты қамтылды үш жүз миллиард теңгеге қаржылық бұзушылықтар анықталса бас қаржыгер үкімет басшысына соңғы уақытта мемлекеттік мекемелердің бюджетті атқару бойынша қаржылық құжаттарды айдың соңғы жұмыс күнінде ұсынуды әдетке айналдырғанын айтып шағымданды